Сәлем, достар! Бүгін менің каналымда жаңа рубрика, «Баламен бірге» рубрикасы. Сәлем, достар! Менің атым Балым. Сенің атың кім? А? Айым. Айым. Бүгін біз Балым мен Айымның ерекше достарымен танысамыз, иә? Сенің досың аты кім, Балым? Менің досымның аты Әдемі. Сенікі ше, Айым? Судас. Кеттік ендеше, достарыңды шақырайық. Иә. Иә. Та-да, мінекей, Айым мен Балымның досы. Айымның досы. Иә, Айым? Анам ұстай алмай жатыр. Мінекей, Балымның досы. Ол досымен табыса алмай жатыр, Балым. Досы ұстатпай жатыр. Айым, сен досыңды құшақтап алыпсың ғой? А? Құшақтап алыпсың ғой досыңды. Иә. Құшақтап алып. Ойнатасың ба енді оны? А, су берейін деп жатсың ба? Иә. А. Мінекей, Айымның досы Жұлдыз ба бұл? Иә. Балым, сенің досың қайда? Ана шықты. Ұстатпай жатыр ма досың? Иә. Айым, сүйіс. Анасы ма ол? Ой, анасын сағынып қалыпты ғой олар. Мен ұстай Ой. Мен өзім деген ұстауға кетейін. Ой. Кәне, досыңмен таныстырсай біздің оқырмандарымызға. Ой, досың қандай сүйкімді. Құлақтары қара қара, өзі аппақ. Иә? Балым, сенің досың қандай түсі? Ақпақ. Аппақ па ол да? Иә. Шақырсай досыңды. А, міне, Балымның досы. Өзі сондай аппақ. Аты Әдемі ма? Иә. Қашайын. Кәне, таныстырсай. Менің досымның аты Әдемі. Өзі ақпақ. Өзінің бір қарасы жоқ, бәрі аппақ екен ғой, басынан аяғына дейін. Қашып жүр досы. Балымның досы бұзықтау екен, иә? Ұстатпай жатыр Балымға. Ойнамаймыз дей ма? Сенікі бұзық емес екен онша. Ойнасам ма менімен? Бүгін ауа райы өте керемет болып тұр. Таңертең жаңбыр жауды. Енді қазір ашылып, қайтадан бұлттанып жатыр, иә, Балым? Қалай болды лақтылармен ойындарың? Достарыңмен жақсы ойнай алдыңдар ма? Иә. Менікі шұбақ болып жақсы ойнамай қалдым. Жыбырлақ болып шықты ма сенікі? Иә. Осымен бүгінгі біздің видеомыз аяқталды. Ал қоштасыңдар. Сау болыңдар. Біз келесіде үлкен қала жасаймыз. Неден жасайсыңдар ол қаланы? Көпіршіктен жасаймыз. Көпіршіктен? Иә, сосын сізде ертең ашық болсын телефондан. Сау болыңыздар. Сау болыңыздар.